магистранты мұнай газ өңдеу өнеркәсіптерінде қоршаған ортаны қорғау пәні бойынша дәрісінің тақырыбы мұнай операцияларын жүргізу және мұнай тасымалдау кезіндегі қауіпсіздік талаптары. Жоспары мұнай операцияларын жүргізудің шарттары мұнай тасымалдау кезіндегі қауіпсіздік талаптарын орындау. Мұнайды өндіру, тасымалдау және өңдеу көлемдерінің қазіргі таңда үздіксіз артуынан, яғни осы мұнай газ кен орындарын игеретін аймақтардың экологиялық жағдайы өте қатты нашарлауда. Жерге төгілген мұнай қалдықтары алаулы отықтар төңірегінде атмосфераның, топырақтың барынша ластануы және соның нәтижесінде өсімдіктер, жануарлар әлемі қазіргі таңда үлкен оларға қауіп төнуде және адамдардың денсаулығына да үлкен өзінің қаупін төндіруде. Мұнай газ өндірудің зиянды әсерлерін төмендетуде экологиялық сараптама жүргізу арқылы әртүрлі экологиялық процестерден қорғау, қоршаған ортаның даму заңдылықта ластану заңдылықтарын анықтау және алынған мәліметтерді геоақпаратты өңдеу арқылы жүзеге асыру керек деп ойлаймыз. Мұнай операцияларын жүргізу және мұнай тасымалдау кезінде қауіпсіздік белгіленген талаптарды сақтау адамның өмірі мен денсаулығын және қоршаған ортаны қорғауға бағытталған ұйымдастырушылық және техникалық іс-шаралар кешенін орындау, жер үсті және жер асты құрылыстар мен жабдықтарын салу мен пайдаланудың қауіпсіз жағдайларын жасау, сондай ақ ықтимал болатын, яғни авариялардың алдын алу, болғызбауды қамтамасыз ету. Мұнай операцияларын жүзеге асыруда жер қойнауын пайдаланушы олар Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес, сондай ақ келісімшартта айқындалған тәртіппен және арнайы шарттарымен жүргізуге олар міндетті. Жер қойнауын пайдаланушылар бұлар барлау кезінде немесе операцияларды жүргізу кезінде ол өздерінің бекітілген жоба құжаттарын талаптарын басшылыққа алуға міндетті және сынаманы пайдалану жүргізу талаптары мен мерзімін жер қойнауын зерттеу мен пайдалану жөніндегі уәкілетті органдар оны айқындап отырады және осы Қазақстан Республикасының пайдалы қазбалар қоры жөніндегі мемлекеттік комиссиясында жер қойнауын мемлекеттік сараптауға және бекітуге осы кен орындағы мұнайдың қорын, мұнайдың алыну деңгейі туралы мәліметтерді олар бекітеді. Өнеркәсіптің мұнай газ саласы бұл әлемдік экономиканың қарқынды дамуының энергия көзі болып табылады. Бірақ осы мұнай мен газды өндіру, тасымалдау, оны тұтыну қазіргі уақытта оның табиғи ортаға деген техногенді әсерлері өте зор. Міне сондықтан осы техногендік әсерлерді болдырмау, оның алдын алу бағытында, яғни қауіпсіздік талаптарды біздер мүлтіксіз орындауымыз қажет. Мұнай операцияларын жүргізуге және келісім шарттарының талаптарына қатысты ақпараттарды беру жер қойнауы мен жер қойнауын пайдалану туралы Қазақстан Республикасының заңына сәйкес жүргізіледі. Мұнай операциялары бұл құрлықта, өзенде, кішігірім су айдындарында және теңіздегі мұнай операциялары, жерасты қоймалары, мұнай резервуарларын салу және пайдалану жөніндегі осы жұмыстардың жиынтығы айтылады екен. Бұл барлау, өндіру, бірлескен жаңағы жұмыстарды жүргізген уақытта міндетті түрде, яғни осы жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы Қазақстан Республикасының заңына бекітілген тәртіппен жүзеге асырылады. Мұнайдың операцияларын жүргізу және тасымалдау кезіндегі жер қойнауын пайдаланушы пайдаланатын жабдық та өзге мүліктерді техникалық регламенттерде белгіленген қауіпсіздік талаптарына сәйкес келуі тиіс. Яғни мұнайдың жаңағы өнімдерінің төгілуін жоюға арналған арнайы жабдық өнеркәсіптік қауіпсіздік саласына уәкілетті арнайы органдарда ол есепте тұруы тиіс және өрт қауіпсіздігі нормаларын сақтау міне және осы
мұнайды жеткізуде, тасымалдауда Қазақстан Республикасының заңнамасынан белгіленген қауіпсіздік нормаларына сәйкес келуі қажет. Және бекітілген жаңағы жобалау құжаттарына сәйкестендіріп, яғни барлық мұнай операциялары атқарылады. Енді осы мұнай операцияларын жүргізуде және оны тасымалдауда ең бірінші мұндағы, яғни жүргізілетін процесс бұл аварияларды болдырмау, оның алдын алу және қоршаған ортаны қорғауға бағытталған барлық техникалық іс-шаралар кешенін орындау және сол талаптарды қатаң сақтау. Енді осы біздің осы салада пайдаланатын жабдықтарда құрал жабдықтарымыз бар, техникаларымыз бар. Міне осылардың барлығы қауіпсіздік талаптарына сәйкес болуы қажет және оны арнайы бөлімдер немесе сол өндірістің техникалық регламенттер бойынша жұмыс жасайтын арнайы мамандар олар қатаң бақылауда ұстап отыруы қажет. Осы мұнай операцияларын жүргізу кезіндегі мемлекеттік бақылау бұл Қазақстан Республикасының қолданып жүрген заңдарына сәйкес мемлекеттік арнайы органдар жүзеге асырады. Және бұл мемлекеттік органдардың қызметкерлері өздерінің тексеру жүргізген уақыттағы өндірістік процестер бойынша немесе тағы басқа құжаттар бойынша олар өндірістің құпиясын сақтауға міндетті. Яғни коммерциялық құпияны олар сақтауды қамтамасыз етуі қажет екен. Мұнай операцияларын жүргізудің өзінің бірнеше шарттары бар. Бірінші шарты, енді мына жерде бізде арнайы таблицада барлығы келтірілген. Яғни бұнда мұнайды операцияны жүзеге асырушы мекеме немесе мердігер мекеме бұл заңға сәйкес жұмыс жасайды және техникалық жобаларға сәйкес олар өздерінің жұмыстарын жүргізеді. Екінші келісім шарттарға сәйкес мұндағы жұмыстардың барлығы сол келісім шартта көрсетілген пункттер бойынша жүзеге асырылады және нәтижелі оң, яғни тәжірибелерді олар басшылыққа алуға міндетті және олардың сынамалы пайдалануды жүргізуге құқы бар. Міне, және олар өздерінің қоры бойынша, яғни мысалы қорлары бойынша арнайы сараптау комиссияларына өздерінің нәтижелерін жіберіп, яғни сонда сараптау комиссиясының қорытындысы бойынша ол қорлар бекітіледі. Енді осы мұнай операцияларын жүргізген уақытта қажетті арнайы біздерде ұйымдастырылатын шаралар бар. Ол ұйымдастыратын шаралар әрбір өндіріс мекеме өздерінің жаңа қауіпсіздік ережелері бойынша мұнда жұмыстар атқарылады. Яғни бұл өздерінің бекітілген шаралары жоспарлары бойынша арнайы осы қоршаған ортаны қорғау саласындағы белгілі органдармен олар келісіп барып, яғни өздерінің жаңағы қажетті шараларын қабылдайды. Енді осы мұнайды құюда, оны сақтауда, тасымалдауда ең бірінші, яғни өрт қауіпсіздігі нормаларын сақталуы. Бұл қауіпсіздік жаңағы талаптарының ең бірінші жаңағы функциясы есептелінеді. Енді мұнайды тасымалдауда бұл темір жол арқылы тасымалдайды. Жер үсті құбырлары арқылы тасымалдайды, теңіз мұхиттар арқылы, сосын автомобиль көліктерінде тасымалдайды. Яғни бұларды тасымалдаудың өзінің арнайы ережелері бар. Сол ережеге сәйкес, яғни осы транспорт түрлері қолданылады. Енді осы арнайы көліктерде тасымалдаған уақытта бұлардың әрқайсысының мысалға теміржол көлігінде немесе
автокөлікпен тасымалдаған уақытта олардың өзінің белгілі бір сол жаңа транспорт түрлерінің қауіпсіздік, яғни техникалық олардың қолдарында арнайы осыларды тасымалдауға рұқсат берілген жаңағы тексеруші органдардың рұқсат қағазы болу керек, және техника сол талапқа сәйкес болу керек. Енді жаңа біздер айтып кеттік, мұнайды енді арнайы танкерлермен су жолдарында тасиды, мұхиттарда, теңіздерде міне автокөлікпен тасымалдау. Енді шағын, егер жаңағы мұнай базасынан тікелей тұтынушыға, яғни шағын мөлшерде арнайы автокөліктермен тасымалдайды. Ал танкерлер бұлар мұхиттарда, теңіздерде бір елден екінші елге тасымалдаған уақытта пайдаланатын тасымалдаушы құрал болып есептелінеді. Енді қазіргі таңда осы құбырмен тасымалдау тиімді деп есептелінеді. Яғни оның негізгі артықшылықтары дейді, бұл жерде өнім үздіксіз жіберіледі дейді. Сосын алыс жақын жерлерге тасымалдаған уақытта өзіндік құны төмен болады дейді, шығын аз болады, және осы өнімдерді белгілі бір қашықтық айдайтын өзінің арнайы құбырлар жүйесі бар, оны магистралдық құбырлар деп атайды. Магистралдық құбырлар. Енді магистралдық құбырдың өзінде бірнеше бөліктері бар, арнайы, яғни құбырлар жүйесі, сосын бір немесе бірнеше сорап станциясы, және арнайы байланыс құралдары болады екен. Енді біздің елімізде осы Қазақстан Республикасының үкіметінің 1997 жылғы сәуір айындағы жарлығында, яғни Қазтрансойл мұнай тасымалдау жөніндегі ұлттық компаниясы, бұл акционерлік қоғам, яғни арнайы қаулы қабылдап, осы компания біздің елімізде 100% мұнайды тасымалдауға өзінің құқы бар екен. Яғни бұл компанияны құрудағы басты мақсат мұнайды тасымалдау, оны экспорттау, импорттау мәселелерінде Қазақстан республикаларының мүдделерін сақтау болып табылады. Яғни қазіргі таңда бұл Қазтрансойл акционерлік қоғамы біздің республикадағы ірі мұнай құбыр жүйесі арқылы бұлар шикі мұнайдың жеткізілуін бақылайды, басқарады, және оны экспорттайды. Мына және сонымен қатар мұнай өңдеуші зауыттарға тасымалдауды қамтамасыз етіп, кен орындарынан. Енді бұл Қазтрансойл акционерлік қоғамы бұның ең маңызды бағыттар жаңа біздер айтып кеттік. Яғни бұл арнайы, яғни кешенді іс-шаралар жоспары бойынша бұлар өздерінің жұмыстарын атқарады. Арнайы өздерінің жоспарлары бойынша. Енді қазіргі таңда бізде, яғни елімізде мысалы өте көптеген осы құбырлар бар. Мысалға бізде сонау 1978 жылдан келе тұрған, яғни құбыр желісі бар, Дружба, Достық деген. Біздің елдің, біздің Қазақстан территориясынан өтеді, ол негізінен жаңағы Өзбекстаннан келеді міне. Одан кейін біздерде өзен Куйбышев жаңағы құбыры бар, міне магистралды құбыры. Енді қазіргі таңда Каспий құбыр консорциумы пайдалануға берілген. Енді біздерде теңіз Новороссийска мұнай құбыры қазіргі таңда, яғни жүзеге асырылуда, ол берілді. Одан кейін біздерде өзен Атырау, Кеңгеақ Атырау, Мартеши Атырау мұнай құбырлары бар қазіргі таңда жұмыс жасап тұрған. Және біздің Ақтөбе облысы бойынша қазір міне Кеңгеақ Атырау және Әлібек Мола Кеңгеақ мұнай құбырлары қазір толығымен пайдалануда. Осы Кеңгеақ Атырау мұнай құбырының пайдалануға берілуі бұл Атырау мұнай өңдеу зауытына, яғни біздің жаңа жыл аймағына мұнайының жеткізілуі. Қазіргі таңда біздің облыстың, яғни осы жаңа жыл аймағындағы Атасу Алашаңқай мұнай құбыры пайдалануға берілді. Яғни бұл қазір, яғни Қазтрансойл дейміз, осы
мұнай құбырларын пайдалану техникалық қызмет көрсету жөніндегі жұмыстарына кірісті. Яғни бұл құбырдың негізгі иесі Қазақстан-Қытай құбыры жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Бұл жаңағы осы Құмкөл өңірінің мұнай көлемін осы Атасу Алашаңқа мұнай құбыры арқылы Қызылорда облысының жаңа жол аймағы, соның ішінде Батыс Сібір мұнайын пайдалану, яғни бұл жерде СМПС Актай мұнай газ акционерлік қоғамында, яғни бұған өзінің жаңағы акционерлік қоғамы ретінде үлесі бар. Осы Атасу Алашаңқай магистралды мұнай құбырының алғашқы түйісуі 2004 жылы, яғни бұл екі жақтан құбыр түйісіп, қазір таңда бұл магистралды құбыр, яғни жұмыс толық өз деңгейінде жұмыс жасап тұр. Енді бұл құбыр жолы, яғни Қазақстанның үш облысы, Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Алматы облыстары арқылы өтіп, яғни Қытай аумағына жеткізіледі. Осы 2005 жылы Атасу Алашаңқай мұнай құбыры желілік бөлім құрылысы аяқталу салтанаты болып, яғни құбыр толығымен іске қосылды. Енді бұл құбырдың қазіргі таңдағы енді ұзындығы 962 километрдей, құбырдың диаметрі 813 мм, өткізу қабілеті енді алғашқы кезеңде 10 миллион тонна дейді, екінші кезең оның 20 миллион тоннаға дейін арттыруға бұл құбырдың мүмкіндігі бар дейді. Енді қазіргі таңда осы Қазтрансойлдың, яғни бастамасымен солтүстік Бозашы Қаражанбас мұнай құбыры пайдалануға берілді. Яғни бұл компанияның, яғни қазіргі таңда осы мұнайды тасымалдаудағы атқаратын рөлі өте зор екен. Атқаратын рөлі. Мұнайды өңдеу барысындағы, яғни сақтауда, өңдеуде, міндетті түрде ол сол өндірістің көлемін ұлғайту арқылы сол жердегі экологиялық ахуалды нашарлап, яғни қоршаған ортаға, адамзатқа тікелей кері әсерлерін тигізуде. Мен сондықтан қазіргі таңда біздер осы мұнайды тасымалдауда, яғни осы құбырларды пайдалану экономикалық жағынан да, экологиялық жағынан да тиімді деп есептелінеді. Назар қойып тыңдағаныңызға рахмет.